Музыкаль лаборатория. Ол нерседен ғибарат. Икенші түрлі айтсак, Тат Культ Лаб Мюзик 2021. Қонағыбыз Ильяс Ғафаров білен нәқ мұнаш ол қақта сілешірбіз. Ильяс, сәлем, хош келдің. Исәнсіз. Ильяс, нәрсе ол Тат Культ Лаб Мюзик, айы. Продюсер боларақ мұнаш оны бізге сілегіз әл. Айы, ол хәр ел ұзатырған музыкаль лаборатория. Бұл музыкаль лаборатория қысаланды. Татар культурасы лабораториясы деп істерай керек дұрсы? Айы, татар музыкаль лабораториясы. Бұл лаборатория қысаларында біз еш музыкантлар, аранжировщиклар, жазушылары, композиторлар білен бірге татар тілінде яңа жырлары ижат етебіз. Музыка ғана тұл жырлар да қатты. Айы, жырлар шынке. Музыканың бит тілі йоқ, милеті йоқ келер. Мұна мұнда татар екен анышыл тілінденгіне аңлашылам? Йоқ, әлбәтті тілденгіне түгіл. Түрлі музыкантлар, хам аранжировщиклар, өзіншәліклі милли ойын құралларын қолланы ала, милли темаларға язырға тұрша, хам оларға бұ үште инді танылған саунд продюсерлар, тауыш режиссерлары, хам кураторлар ярдам ете. Мұнан қала әлі біз дайми рауышта түрлі профессионал білгішілер білен лекциялар үштірабыз. Бұл мәселен оларға Луиза Батыр Былғарей, Эльмир Низамов, хәм Мәскәудан келген музыкал журналистлар лекциялар ұқай ашақ. Хәм шулай етіп біз әкірінләп оларға білім беруді, практик дәрісілерді, практик воркшоп деп аталайынды. Хәм ижат үстінде үшінеді алып барабыз. Оларға дейсің, кімнер ол олар? Бұл лабораторияда музыкаға қызық сұнуы болған, музыка білен профессионал шығырленген, өз білімі білен музыкаға келген әр бір кіші қатнаша ала. Әлбәтті, еш бойынша да, милет бойынша да мұнда бірінде шекләулер йоқ. Біздің ғаризаны біздің социаль шілтерлер аша кіріп, сылтама аша тұтырып бұла. Оны біз ғаризаларыны 5-ші ноябрге қадыр қабыл етеміз. Хәм 5-ші ноябрден сұң біз ғаризаларыны берген кішілер арасында сайлап, бір дистайдан артық финалистін сайлашақ. Сылтама артық қатлы олды мұ? Сылтаманың есімді айтып өтек. Қоя кіріп, нешік мүрәжі ғайтып ғазет ғаризат ұрамда? Біздің социал шілтелдерге Тат Культ Лаб Мюзик деп яссалар, олар табашақлар. Автомат рәуіште келіп шыға жақ демек. Айы. Ильяс, бізді 2019 елда ұзған нәқ мүнеш ұшы музыкаль лабораториядан кішкінәгіне видеорепортаж бар. Әдегіз тамашашыларымызға да шының тәғдем етек. Қалашылар ке, бүгін күнде офлайнда мұ, онлайнда мұ өтемі деген сұрауларын біз қар еңіратырбыз. 19 елдағысы офлайн болған. Бұл біздің тұрмышыбызда ойыр балғысыз мезгілләр, онлайн, офлайн деген түшіншелер кірді. Бұл ғысы қойда, әмінеші бұза шақ? Бұл біздің қой бір... 19 елдің құрынтыра қамал кәтірдіна мұны, әйтмеш әбілдір алмайым. Бұл біздің қой бір шаралар онлайн форматта, қой бір шаралар офлайн форматта ұзашақ. Мәселен, лекцияларыны, мастер-классларыны, әм түрлі музыкал джемларыны біз Татарстан Милли Китапханасында 13-14 ноябрден башылап алып барабыз. Яғни, әр шымбе, әм екшембі конференц залда лекцияларын тыңлап болашақ. Ниндер мастер-классларда қатнашып, хәм лабораторияның башында біз хәр бір тілевші ғариза берген музыкант білен музыкал джем үштірашақ біз. Тоған бір үліші онлайн форматта ұзашақ, яғни бізнің кураторлары біз, Мәскәу хәм Петербургта үшілевші саунд продюсерлар, фестиваль үштірушылары, хәм музыкал журналистлар, олар барлығы үш кіші. Олар
Суайық хәр ял күнні 7-ші ноябрден алып, онлайн форматта қотнашушылар білен туры эфирлар алып барашық. Хәм оларының әсерлеріне консультация беріп, башта финансистлар, бізге олар финансистларыны сайлап аларға ярдам ете. Оннар енді шушы қотнашушылар білен жырлар үстінде әшілейлер. Оларға ендер сырлар ашашақлар. Өзләрі тәжірибелеріне. Тәжірибелері білен бүліш ашақ деп шанабыз әм әсерлеріні язуда, оларыны тәғдім етуде, олға таба дүнияға шығаруда бізге ярдам етешек деп. Үшір әуші мақсаты оңлашылды. Нейінде болса нәтиже емуғақ болашақ мы? Нәтижеде біз 11 декабр шоу-кейс, яғни жырлардың презентациясын өткәрәбіз, ол шуайық Милли Китапханада ұзашақ. Әйінде презентациядан соң бір атына ұзғаш, барлық тамашашылар оларына музыкалық платформаларда бір жиындық форматында тыңлай алашақ. Оңлашылды. Рахмет, Ильяс. Демек, бұл татар яшьләріне, татар милли музыкасына тағын бір юлына оша деген сіз. Әйе, нәқш олай. Гүрлеп ұссын, Тат Культ Мюзик Фест. Қонаққа келген үшін рәхмет. Қотнашушылар енді 5-ші ноябрға қадар ғариза язырға ашығыз, шынке әлі ғариза язу әм қотнашу мүмкінлігі бар. Әбізді қонақта продюсер, музыкал лабораторияның ұйыштырушысы Ильяс Ғафаров болды. Қонағыз білен тауып ұлашып, тапшын дәуім етеміз. 1-ші октябрден Қозанда Япония мәдәниеті күнләрі башланды. Шаралар программасы 2020 әм 2021-ші иылларда Япония білен Россия орасындағы түбәг ора әм туғандаш қызметтәшілікке бағышланған. Татарстанда Япония мәдәниеті күнләрінің емғақылау шарасы болып, япон шығыреті әм традицион мәдәниеті тұрында паблика ижат етуші, журналист, мұхаррир, тәжімәші, рус тілінді қолығара хайку конкурсының жүрі ағзасы Анна Семидадан мастер-класс болды. Аригато!